Кәсіби және автономиялы мемлекеттік аппаратты қалыптастыру маңызды міндет әрбір басшы төменнен баста барлық басқару сатыларынан өтуі тиіс. Сонымен қатар сайлаулар, министрлер, әкімдер мен өзге де басшылардың ауысуы әкімшілік мемлекеттік қызметке әсер етпеу керек. Бұл туралы президент Нұр Отан партиясының 16-шы съезінде атап өтті. Бұл ұсыныспен Таразды Гамлет Қайнарбеков те келіседі. Ол мемлекеттік қызметте 10 жылға жуық жұмыс істеп келеді. Еңбек жолын көлік және өнеркәсіп басқармасында қарапайым маман болып бастады. Кейін әкімдік аппаратында инспектор, сосын бөлім басшысы, облыс әкімінің көмекшісі де болып жұмыс істеген. Бүгінде Жамбыл облыстық туризм, дене шынықтыру және спорт басқармасын басқарады. Бұл қызметте 4 жылдан бері табысты еңбек етуде. Салалы әрі нәтижелі көрсеткіш мемлекеттік қызметтегілердің біліктілігіне тікелей байланысты. Сондықтан елбасының бұл ұсынысы аталған жүйеге тың серпіліс береді, дейді тәжірибелі жетекші. Әрбір мемлекеттік қызметші төменгі сатыдан бастап жұмыс істеп, басшылық қызметке жетсе, бұнда үлкен мәселелердің бәрі дер кезінде шешіліп, сапалы түрде орындалатын болатын еді. Себебі ол төмендік сатыда қызмет істеп жүрген кезінде құжаттардың бәрі, бұл жұмыстардың бәрі ол өзінің қолынан өткізген. Бұны мысалға өзімнің басқармамнан да жақсы білемін.